Той дейм, ей! Ей, бергізші. Тұра берсін да. Төй. Ей, тұра берсін да. Ей, халық қарап отыр, ей. Басташайш, бастайық та. Билеп мәз болып жүрсің өз. Той болғасын билеп атқаным ғой. Не той, нағылған той? Екезілдің 10 жылдық мерейтой. Ой, басташайш енді, басташайш. Ассалаумағалейкем, ауыл аймақ. Бота тайлақ. Май мен қаймақ. Маймақ бойдақ. Не ал дейді? Сен кімді мазақ қылып тұрсың? Енді құттықтайын деп жатырмын ғой, енді айта берші. 10 жылдық құттықтайын деп жатырмын ғой, 10 жылдық. Олай болса, Екезілдің 10 жылдық мерейтойы құтты болсын. Шаңырағы шайқалмайтын мықты болсын. Жігіттердің жүрегі түкті болсын. Қыздарымыз шетінен жүкті болсын. Не дейді? Ай, сен не айтып тұрсың? Театрда қыздардың бар, бала төбірсе театрда кім қызмет жасайды? Енді бар. Бара бер. Кім? Сен. Ендігі бір ешкім жоқ, екеуміз басқа. Жоқ, сен бара берсең қайтады, сен бара берші, бар. Бар дегесін бар, онсыз да міне жер тар. Баршы, өзің басқыр. Мен кетіп қалсам, сен мен жамандағың келіп тұр, ә? Құдай сақтасын, ешкімді осы уақытқа дейін жамандап көрген емеспін. Бәке, былай қылайықшы. Екеуміз бар ғой, артыс тарыс тұра беріп не істейміз? Одан да мынау ақтер, көктер болып, 10 жыл бойы театрдың ауыртпалығын арқалап жүрген мынау жиналған қауымға Нұрлыбек Жұбатқанды таныстырайық, мақтайық. О, мынауың табылған ақыл. Мынауың табылған ақыл. Мінеке, көрдіңдер ме? Өсетін ел бірін-бірін батыр дейді. Иә. Өшетін ел бірін-бірін қатын дейді. Қатын дейді? Мінеке, көрдің ме? Мақалыңыз қыз. Табылып кеткен ақыл. Алдындағы екеуміздің. Мақтайық, мақтайық. Алдындағы екеуміздің жазғанымызды мақтайық. Қазір мінеке. Мақтасақ, мақтайық. Онда тұрған ештеңе жоқ. Так, екеумізді қазақша. Былай болса қалай. Мен орысша жазайын. Иә. Сен қазақша. Мен орысша. Сен орысша білесің бе? Құдайға шүкір, 2 жыл армияда болдық. Кім болмады армияда, бәріміз болдық армияда. Так, олай мақтасаң мақтайық ондай болса. Үршкемдер болайын. Так. Жаз, мен тек қазақшадан орысша аударам. Кеттік олай болса. Аса құрметті, аса инабатты, аса нәзік, адал Нұрлыбек Жұбатқан деп қойдым. Глубоко особый, глубоко милый, глубоко хороший, глубоко Нұрлыбек Жұбатқан. Мынауың тамаша келе. Айттым ғой, 2 жыл армияда болды. Құрметті біздің әкеміз, шешеміз, аспандағы құдайымыз Нұреке. Уважаемый Нурик, вы наш как отец, братан, мать и Бог в небе. Қалай, ә? Құдайға шүкір. Дұрыс, бірақ мынау нәкеңнің бір ер жүрек, тұлғалы азамат. Солай ма? Сон былай мақтақшы мен. Мақта. Құрметі беті табақтай, қарны шелектей, сүйкімді де әдемі, менгі бар, қою қасты, қара шашты бакан бөрті бар, Нұрлыбек Жұбатқан деп қойдым. Мұнан да бакан бөрті бар қалсын. Уважаемый морда большая, живот ведрообразная, самый красивый, любимый Нұрлыбек Жұбатқан черные глаза. Орысшаға ағып тұрсың ғой? Құдайға шүкір, айттым ғой. Бұлай мақтайық енді, мынау енді табиғатпен, мынау даламен сәйкестер. Табиғатпен неге теңемейміз біз? Құрметті, қой мінезді, көгілдір аспандай ашық Нұрлыбек Жұбатқан деп қойдым. Уважаемый характер голубой Нұрлыбек Жұбатқан. Не болды? Не дейді? Өзің голубой. Естіп қалса өзіңді голубой қылып жүр. Ой, көгілдірді голубой демей мен. Ай, аспандай ашық, құртана голубой деген тұқ құрт. Өшіріп sayın. Басқасын ғой, басқасын. Голубойды, көгілдірді голубой дейді ғой, қайдан білейін? Басқасын ғой, басқасын. Өшіріп тастадық. Оранжевый деп қойдым мен. Красный деп қойсын ба өзің білейін. Болды. Так, біле қалайық. Нұрлыбек Жұбатқан, үстінде 2 қабат үйі бар, күйі бар, рестораны бар. Нұрлыбек Жұбатқан деп қойдым. 2 қабат дедің бе? Қазір. Так, уважаемый Нурик, беременный Нұрлыбек Жұбатқан, тебе исполнилось всего 10 лет. Не дейді? Беременный дейсің ба? Кім беременный?
Ай, сен қортып атсың. Ай, беремен едім, не айттың? Жаңа өзің 2 қабат деген жоқсың ба? Ай, 2 қабат үйі бар, коттедж бар дедім, ойбай, коттедж. Солай ма еді? Ана беремен едім. Ол өшіпті, беремен еді, ештеңе жоқ. Бұлай қойып қойыз, бұлай жазамыз. Құрметті Нұрлыбек Жұбатқан, сенсіз бізге күн жоқ. Сенсіз күніміз қараңғы болады. Адасып кете береміз, қорқамыз деп қойдым. Солай ма? Солай деп қойдым. Вы в нашем театре деревянная стойка дедім. Нағылдайды? Деревянный деген жарамай ма? Онда пластиковый деп жазайын онда. Қарап кет. Ол майысып кетеді, майысып кетеді. Железо бетонный деп жазайын онда. Арматурды қосып қой ортасына. Стойка, мінекей. Құрметті алтыннан ардақты, күмістен салмақты Асқақ ағамыз сіздің театрыңызға небәрі 10 жаста. Тебе исполнилось 9 лет дедім, 10 лет я. Сіз театрдың тіреусіз тірегісіз. Ты в нашем театре деревянный стойка деп жаздық қой, қайта-қайта қалтелемейсің ба? Жаздың ба? Жаздық қой. Сіздің арқаңызда ер аралап, ет жеп жау. Ет несе, ет итақта жеп жүрміз қойшы. Концерт қойып жүрміз, концерт қойып. Бәже солай деп жүрсіз. На твой спине мы делаем концерт, постоянно кушаем бешбармақ. Ойбай, бешбармақ алып тұрған екен. Өзің айтпыз ғой бешбармақ? Я алып тұрмын. Біз нормально жылды қыласың біздің. Нормально мақтап атып қа біздер. Білмейм, әйтеуір нормально мақтағанда өзі. Ойбай, құрыдық. Анау қарап жүр, тұрғын түйіп тұр. Сен ғой бәрін бөлдірген, беремен еді. Құры кетті. Айттым, сенің кесірің бәрі. Қаяқтағын бәлен қаяқтан көшіп, ойбай, құрдық. Айтып тұр ғой сен маяқтан деп. Нұрбеке, қазір. Алдарыңызда театрымыздың директоры. Шапалақ. Авторы, сатирик, әнші, композитор. Ойбай, айта берсің. Нұрлыбек Жұбатқан. Қайырлы кеш, қадірменді Алматының ақ көңіл көрермендері, сіздерге сонау арайлы Ақтөбеден жалынды дұғай сәлем. Мінекей көзді ашып жұмғанса, Екезу театры 10 жасқа толды. Енді 10 жас азда емес, көпті емес, сондықтан да Екезудің 10 жылдық мерейтойы құтты болсын. Енді сонау алыста жүргеннен кейін біздерде туған жеріміз сағынамыз. Өзімнің ауылым достарым деген әнім бар еді. Осы әнді бауырларымызға, жерлестерімізге ала келдім. Ауылым достарым, доғол шапалақпен қабыл алыңыздар, сіздерге арнаймын. Share.
асыл достар, жарасымды сөздеріңді сағындым. Қарындастар, нұрға толы көздеріңді сағындым. Айлы түнде сырласатын кездеріңді сағындым. Bir көруге ынтық болған өздеріңді сағындым. Ауылым достарым, сағыныш әнін сендерге арнадым. Ауылым достарым, жүрек сырларын ағыта бастадым. Ауылым достарым, ән арнадым. Алло, Тыңдап тұрмыз. саламатсыз ба? Алло. Жыным келіп тұр. Қазақ тілін үйрететін агентствоның бастығы үйретпек деген ағаңмен. Біліп тұрмын ғой, енді жыным келіп тұр да өзі. Мен сізді Мен түсініп тұрмын. айтайын деп тұрған. Күйеуіңіз қай жыл туған? 2 жылға. Қазақша білмей ме? Білмеймін. Анасының құрсағынан шыққалы бермейді ау деймін сол қазақша. Үйретіп бересіңдер ма қазақша? Біз 1-2 күннің ішінде үйретіп шығарамыз. Одан қам жемеңіз. Адресіңізді айтыңыз. Адресімді? Сол баяғыда адресім өзгеретін бет. Күйеу басық болмаған адамның адресі өзгеретін бет. Қарындас, адресіңізді айтыңыз, көп сөзді қойып. Мен қайдан білем оны? Советская 99. Квартира? 100. Қазір 1 минутта жетеміз. Не? 1 минутта жетеміз. Мен бармайым ба агентствоға? Өзі бар агентство ма, жоқ агентство ма? Қызық екен. Саламатсыз ба? Мені келіп те қалдық. Агентство төрағасы үйретпек деген ағаң боламыз. Ал, іске кірсейік. Күйеуіңіз сонымен қазақша білмейді ғой. Солай ма? Саламатсыз ба? Саламатпыз. Сіздер қазақша үйретесіңдер ме? Әрине қазақша үйретеміз. Біздің агентство осы 1-2 жылдықта ашылған. Мына тіл білмейтіндерге тіл үйретеміз, арақ ішетіндердің арағын қойдырамыз, темекі тартатындарды қойдырамыз, дұрыс жолға түспегендерді дұрыс жолға саламыз. Қарындас, сіздің күйеуіңізге тіл үйрету керек қой, солай ма? Сіздер сонда тек қана тіл үйретесіңдер ма? Иә, сіз енді тіл үшін шақырдыңыз ғой мені. Қазақ тілін білмейді күйеуім. Тез арада 1-2 күннің ішінде үйрету керек дедіңіз. Сосын таксовать етесіңдер ма? Жоқ, мен бастықпын, таксовать етпеймін мен. Мен агентствоның бастығымын. Бенго сатпайсыңдар ма? 25 штуктан бенго сатып алып жүрсің ба? Не қылдың? Сен менің өмірімді білесің ғой баяғы. Сен көріп келемессің ғой. Тоқта, мен бұрын бенгомен айналысқанмын. Әйелім үнемі ұрсатын. Бенголасың. Онанша балдарға бірдеңе әкелшиш. Тамақ әкелшиш деп. Ақырында сол бенгодан отып, мына агентство ашып алдым осылай. Кетші бар. Иә, тоқта. Сіз екеуміз бір жерде кездескен жоқпыз ба? Бұрын? Ей, қарындас. Тоқта, жүзіңіз таныс сіздің. Бір жерде кездескен сияқтымыз. Тодыш? Ұмытып қалдың ма не? Ұмытып қалдың ма дейді? Бұрын бір жерде кездестік пе? Мен сені ұмытқан жоқпын ғой, әлі есімдесің ғой. Не қыл дейді мынау? Әлі есіңдемін бе? Институтта бірге оқыдық қой? Тоқташ. Қалай ұмытасың сол күндерді? Қара киізді қалай ұмытасың, сен кет. Мәссаған! Ей, Гүлсім, сен бе? Ойбай, баяғы ырбиған қалбың екен. Қой, нормальнымын ғой қазір. Қарашаш, прическам нормальны ба? Ой, мынандайда кездесі болады екен ау. Күйеуің қашан келеді? Қайда? Күйеуің ұйықтап отыр ма? Қайда? Қазір келетін уақыты болды оның.
Келетін уақыт болды ма? ойбай осы міне Күйеуің осы ма? осы тап осы уақытта келеді Болды, осы арада отыр. Қабжын. Ешқайда кетпей тұр осылай. Мен өзім барып келемін. қызық екен көрерміз мейлі маған үйретсе болды ойбай ей не істеп жатсың кто вы такие ребята кто вы такие әні орысша сөйлейді ғой Қазақша білмеген қалай екен? меня денег нету ойбай Қазір қазақша сөйлейді, қорқма. қай жерінен ұрып жатсың бармаған жерінен ұрсайсың ребята кто вы такие Такие деп қоймайды қазір. Жан жерінен ұрама. денег нет у меня Немене? денег нет у меня ой почка моя почка Қазақша. почка моя Қазақша. ойбай бүйрегім бүйрек Қалай сайрайды? үйрек деді ғой мынау Қазір көресің. ойбай глаза моя Қазақша. көзім қалай үйретіп жатсың айтсайшы Құдірет. кетші көзім голова моя голова Қазақша. басым ойбай басым тұршы кеш Мә ұрған өзің. Ұрайма. ойбай қазақша сөйлейсің ба жоқ па жаным ай жаным ай насымен Жанымай дейді, сен сүйеді екен. жаным ай кетші қызға жанымай дейді ғой жаным ай күнім ай аспандағы жұлдызым ай өмірде естімеген Күндізім сөзімді ай. естіттің ғой сен Көрдің бе? Ал ақшасын төле ғой. Біздің жұмысымыз бітті осымен. 5000 теңге. ай сендер кімсіңдер тұра тұр Болды. рахмет сізге Күйеуің қазақша сөйледі. иә енді бастық болатын болды енді Ал батыр, жақсы. жақсы ойбай барыңыз Ал жақсы, пока. жақсы Давай. мынау алмайсыз ба мынауыңыз Оны саған естелікке қалдырдым. иә ұмытып қалып жатса үйретіп беремін ғой ай ұмытып босатыңдар қалып жатса есіне түсіріп тұрамын ғой мына жақсы жоқ бар екен сен қазір шешіп шығарамын құдай жаным менің енді бастық болатын болдың жақсы болды қазақшаны үйрендің тұра тұр жоқ шығармас бұрын мен бұны тексеріп алуым керек қой қазір қайтадан орысша сөйлеп тұрсаң не істеймін так хлеб хлеб нан мә бірден айтты нан деп бірақ нандығын білмейді қайнын қоям қазір пельмен түшпара кетші өзім де білмейді екенмін ғой пельменнің қазақшасын рахмет айтып бергенге келесіде тұшпара пісірдім деп сені шақырамын тұшпара есте сақтау керек так енді одан да қиынын айтамын қазір айтамын басатыңдар шашлычная білмейсің шашлычная кәуапхана кәуапхана дейді оны да білмейді екенмін ғой жақсы болды ғой білмеген орысшаның бәрін біліп алатын болдың онда шыға ғой күрсін тордағы тотығысым менің қазір мен сені босатам сен қазақша сөйлейсің сосын бастық боласың екеуміз наконец-то андай жепнеміз Та-дам! Қасқа. Мынау мен қайнатам ғой. Сәлем бердік ата.
Kelin. Ay sen bamaladan meni sabab atkan. Kim urbatqa beni? Şey koyun bata. Şayыңды qoya тұray. Тапа-тал түсті адам ұрып не жүрді сендерге? Есік қағып болып бірден мәсе жауып білмеймін бір. Ет салайын ата. Ет салайын ба? Ой, етің жемеймін, не деп жей бұла? Тістің бәрін босатып тастадыңдар. Ай, мынау не сұмдық бұла? Балам үйіне барам деп кет таяқ жеп бұла. Көзімнен бәрі ауырт бастадыңдар. Ой, жүгірмек. Түзе бойыңда. Мен емес қой ата. Не, мен емес қой, енді кімдер? Енді өзіңіздің балаңыз Шүлдірмек емес пе, Шүлдірбек? Шүлдірбек не қалған? Тым қазақша білмейді ғой. Білмесе адам өлтіресің ба? Мен емес ол агентство, қазақша үйрететін агентстводан адамдар шақыртып едім, сол қазақша үйретеміз дегесін. Сіз де қазақша сөйлеп кеттіңіз ғой. Ойбай, мен сөйлеп тұрмын ба? Ойбай, мен қазақша сөйлеп. Сонда, ойбай, әлгі, мынау мен ұрып атыр ма? Сен бірдік ата. Бақты бол. Шей қойып келем ата. Байқа, ресторан сәк бедір, ба кеттір. Ет сап келем ата. Бай кеттір. Сен бірдік ата. Байқа, ой, жау алғыр. Бай кеттір. Баранны курица. Ой, бай. Мынау не білі? Алла сақтасын. Мынау мені ұрып атыр ба? Ой, бай, мынаның құдыретін қарай. Мен қазақша сөйлеп тұрмын ай. Ай, мынау жақсы екен ай. Мынау әлгіра қазақ тілі қоғамын құрып атыр, қазақша сөйлейміз деп. Қаншама қаулы қабылдап атыр, қазақша сөйлеңдер деп. Қаншама миллиардтап ақша жұмсап жатыр. Бұл жоғарда мынау орысша білмейтіндерге мынаны апарып берсе ғой. Сонда бәрі орысша, қазақша сөйлейтін болады. Мынаны мен ана о айналайындар. Қазақ тілі отбасынан деген қазақ болайық ағайын. Нағыл дейді? Кәнешінді дейді. Мен бұған қазақ болайық десем, кәнешінді дейді. Ой, садиқ қана. Ай, ал, до свидания. Ойбай. Сау болыңдар. Жаман көп көрдім әй, жеріңді жалпа қаралап, көзбенен көріп ой түйдім, айтайын содан шамалап, заманнан бізге қажет ей, ақыл мен пейіл қанағат, біреңі демей жүрау, Алладан жаусын шапағат. Жағала өткен жас бол, сөздерім сізге яманат, сөздерім сізге яманат. Құдайдан безген қу пендің бірінен бірін кем көрген, пенденің бірдей екенін түсінер жалғыз көргенге, түсінер жалғыз көргенге.
көзіңнің жауын алатына алтының болармыз пен тең. Сан жылдар соққан сарайың түбінде қызыл қышпен тең. Дүниең екі келмейді ай зымырап ұшқан құспен тең. Бармақты шайнап басырып өкіндес үшін іштерген. Жақсылап өткіз өміріңдің ауғаз ғана мынау істерген. Есіңді жисаң ағайын бұжалған көрген түспен тең. Бұжалған көрген түспен тең. Ай, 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 ай. Аппағымдай мақтаным, жанарыма үміт отын жаққаным, саған теңеу бұл жалғанда аяулым таппадым. Көкте күнге жерде гүлге теңедім, жұлдыздарды жерден алыс демедім, бал шарабым аңсағаным сен едің, сен аппағымдай мақтаным, жанарыма үміт отын жаққаным, саған теңеу бұл жалғанда аяулым таппадым. Көкте күнге жерде гүлге теңедім, жұлдыздарды жерден алыс демедім, бал шарабым аңсағаным сен едің, сен аппағымдай мақтаным, жанарыма үміт отын жаққаным, саған теңеу бұл жалғанда аяулым таппадым. Көкте күнге жерде гүлге теңедім, жұлдыздарды жерден алыс демедім, бал шарабым аңсағаным сен едің, сен едің.
қазір қыздарда қасиет жоқ қой, ұятсыз ә. Қуып жүр мені таң атпай. Қашып жүр, қуып жеткізбеймін ғой мен бәрі. Енді қайыққа қашам? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ғой. Қарындас, менде не шаруаң бар сен? Не шаруаң бар сен? Менде не шаруаң бар? Мен қуып жүрсің, мен қашып жүрмін. Не болды соншама? Қарындас ғой, мен бала-шағам бар, әйел бала-шағам бар. Не болды соншама? Мені қуып алып, жақсы сен шашың әдемі екен, көйлегің әдемі екен. Не болды соншама? Ана бойдақ жігіттерге неге бармайсың? Отыр ғой әлі қаптап. Баршы шыны. Мен банктен келіп тұрмын ғой. Қаяқтан? Банктен келіп тұрмын. Заттыбай Бермегенов сіз бе? Кім? Заттыбай Бермегенов сіз ғой. Заттыбай? Я мен. Сіз банктен несие алдыңыз ба? Кім, мен ба? Алған шығар. Қалай алған шығармын? Сіз кредит алыпсыз ғой? Кредит? Алдым. Енді соны қайтармайсыз ба? Қайтару керек па не? Сонда банк әркімге бір ақшаны таратып берсе, сонда не болады? Қайтару керек? Мен қайдан білейін, қайтару керек. Қалай қайдан білейін? Қалай білмейсіз сіз? Шарт жасағанды қалай білмейсіз? Мен қатын алдым айтпақшы, қатын алдым. Маған бәрі бір. Сіз қатын сатып аласыз ба? Тәпішкі сатып аласыз ба? Шыққан сатып алсаңыз да. Қарызыңызды қайтаруыңыз керек, банктен алған. Қашан қайтарасыз? Қалай алдыңыз сонда сіз? Қайтам. Егер сіз өйтіп қашатын болсаңыз, кредитті төлеуден, біз сіздің үйіңізді тартып аламыз. Қарындас, менде үйім болса, үйге барып жатып демалмайын ба? Не болды соншама? Таң атқалы қашып жүрмін ғой сен. Тығылып үйде отырмайын ба, үйім болса? Қызықсың сен, қарындасың. Сіздің сонда үйіңіз жоқ болса, сіз не? Көпірдің астында қонып жүрсіз ба? Қаяқтан болып қалдың көпірдің астында? Кім болды? Қасында кім болды? Айтшы, кім болды? Қасында кім болды? Сіз кімді аман қалып тұрсыз, Үйіңіз жоқ болса, сіз кредитті қалай аласыз? Жоқ, мен Нұрекең алып беріп еді ғой. Әне, бәке, сәкен Нұреке таусылмайды бұларда. Онда сіздің төлемейтін болсаңыз, жеріңізді тартып аласыз. Жер дейді. Үй жоқ адамда жер қайдан болады, көкем? Үйде земельный управление алмайсың жерден. Кім көрген бөліп алып жатыр ғой, пышақ үсті. Қызығым. Жоқ, енді сіз қызықсыз қайтаруыңыз керек қой кредитті. Менде жер жоқ қой, көкем. Менде үйде жоқ, жерде жоқ. Мен бір жүрген бірдемем ғой, өзімді білмеймін не кім екен. Сонда сіз өтірік айттыңыз ба не? Үйіңіз жоқ, жеріңіз жоқ. Қалай сізге банк кредит берген? Мен ештеңе білмеймін. Қайтару керек болды, қайтару керек. Әйтпесе мен сізбен басқаша сөйлесемін. Başkası, пожалуйста, başkası söylesin. Başkaça da söylesin ben. Katarша да, орысша да, қазақша сөйлесем öyle mi? Пожалуйста. Мен сізбен басқаша сөйлесейін деймін. Яғни мен сізді сотқа берем. Не дейсің енді маған қарындасым? Сен қызықсың сен вообще бар? Қызықсың. Тақа болмаса, сіз төлемейтін болсаңыз, тіпті сол қатыныңызды тартып аламыз. Пожалуйста. Ал. 4 ай болған, 4 күнде кеткенде жоқ. Сізге дауа жоқ екен. Сізге дауа жоқ екен ешқандай да. Қарызды аласыңдар, қайтармайсыздар. Сіз сияқты қаншама адам жүр. Қаншама адамның соңынан қуып жүріппіз. 10 күннен кейін келем, сіз төлемесеңіз сотқа береміз. 10 күн бұл осы жерде тұрам мінекей. Осы жерде тұрмаңыз, сіз төлеңіз. Осы жерде тұрам. Тағымның кредиті бар. Мен қазір ұстап алам. Каждыңды осы жерден ұстап алам. Кредиттерің бар ма? Уақытында барып төлеңдер. Кредит жоқ, бәрі де ұқсып отыр ғой. Әнекей, 10 күннен кейін келем, сізбен басқаша сөйлесем.
төлейтін болыңыз. 10 күн осы жерде тұрамын я. Ой, бақ. Кредит төледік қойды маған. Ой, қалай братым? Кредитің бар ма? Төлемей-ақ қой. Өздері жауып тастайды автоматически. Кредит деген жақсы болды ғой. 4 жерден кредит алып отырмын ғой мен. Анағанда кредит, мынағанда кредит. Қатырып жүрмін ғой бәрі. Ассалаумағалейкум. Не адам көргені бе? Салам алейкум деймін. Ой, алейкум ассалам депті ғой. Не болсын бұл? Алейкум ассалам. Келе жатыр екенсің, өтіп кете берсейші бағара не болсын? Бетіме қадалып қарағанша. Сен заттыбай көп бермегеніп да? Не болсын шыма? Бәрін таң атқалы мен іздеп жүрсіңдер. Не болсын шыма? Іздеп. Керек болмаса іздемейміз ғой сізді. Не ма? Не? Сіз таба алмай жүрмін да мені. Көп бол. Көшіп кетіпсіз анеден сіз деген. Мына алған қарызыңды қайтарсаңызшы еді. Қайтаршы болды ғой. Неше ай болды, неше жыл болды жүргеніңе? Сен 1,7 деп алдың, 2,7, 3,7, 4,7, 1 ай жыл кетті. Мен сенен де кредит алдым ба? Иә. Ана неде тұрған ақты алдың? Қанша алдым? Көрші бол. Қанша алдың? Ой, кетші, ойнамайшы, қанша дегенде ек. 300 мың теңге. 300 мың. 300 мың теңге менен алдың ба? Неге Иә. қайырмайсың дейді? Неге қайырмайсың? Нені? Ақшаны неге қайырмайсың деймін уақытында? Не айтыпсыз? Жоқ, алған екенсің, адам құсап, алған адам құсап әкет беруің керек қой қарызын деймін. Не болсын? Берем ғой, кетші бар, сен не алдырып тұрсың ей? Жоқ, сен маған қарызсың ғой. Кім, мен сен маған қарызсың ба? Иә, жоқ, сен маған қарызсың ғой. Мен саған қарызым ба? Иә. Не? Сен ана кім екенсің? Құрекең екенсің? Ойбай, мен есіме шығып кетті. Қайтаршы. Мен сенен алғанды айтпақшы, жартысы құдама бергенмін мен. Ой, кетші мынау жындым ақ, құдаңды танымаймын ғой мен. Жоқ, құдама бергенде кейін қайырғанда оңай болсын деп бергенмін енді. Не дейсің? Ой, мен сен құдаңды танымаймын мен. Танымасаң таныстырамын, өте бір жақсы адам. Кетші, мынау жынды екен ғой мынау. Беше ойнама, жігіт қозап бердім ғой, берсейші енді. Үйде ақша жоқ. Қатын бала жағым киіз шайнап отыр үйде. Не шайнап отыр? Киіз. Шамалы шайнай тұрсың да енді. Кетші, не ойнап тұрсың. Айтпақ сен астыңа машина алыпсың ғой. Алдым, иә. Тоқай деген машина ма қалайды? Хондай. Хондай. Неге маған сол машинаңды алғанша маған неге қарызыңды қайтармайсың? Мен саған сонда қарызымды беріп, мен қара жайып жүруім керек болсын да. Қызықсың ай сен. Мен сен жайып жүру керек болсын да не? Сен машинамен жүрсің, мен жайып жүру керек не? Айналай, мен саған бермеймін дедім ба? Берез. Жоқ, мен саған бермеймін дедім ба? Жоқ. Берем ғой. Қашан бересің? Не шылбыт келген мен берем ғой. Бермеймін дедім ба, мен саған бермеймін дедім ба, қарызды бермеймін дедім ба? Берем дедің ғой. Енді менеге сонша қылқылдап сұрай бересіңдер, мені қылқылдап сұрай бересіңдер. Күнде кездем жағдайым дейсің. Ой, сен күнде келе берсің, мен жағдайым қасан түзеледі, мен қызықсыз еді. Ой, мен сен жүрем бәлі жағдайым түзеледі екен деп. Енді жағдайым түзелгенше шамал күте тұрса, сен нағыл дейсің енді маған. Давай, бер болды. Бересің ба, бермейсің ба? Бермеймін. Бересің. Берем. Не? Берем дедім ғой. Берем? Бермеймін дедім ба мен саған? Жоқ, берем дедің. Бермей қақырыз, бересіз. Бермесеңіз біттіңіз. Берем дедім ба? Берем дедің. Енді не болды көкім, не болсын шыма? Берем ғой. Бара берші бір, берем ғой. Баршын. Мазамды алмашын. Енді әкел ақшамды. Ой, берем дедім ғой, бүгін емес қой, берем ғой енді. Қашан? Ой, Аллай, шаршаттыңдар өсіңдер. Қашан бересің? Жігіттерге звондайшы болсын. Так. Давай, 56 десіпеш. Алло. Алло. Бәке, ассалаумағалейкум. Берік, қалай жағдай? Сені іздеп отыр едім осы жаңа. Бәке, ана өткендегі 100 мыңды қашан қайырасың? Нұреке, мен асығып баратырмын. Алло, Берік, қайда тұрсың? Қайда кездесеміз? Не болды? Тоғырған жоқ қойдыр? Нұрлыбекке звондаймын, Нұрдәулетке звондап қойдым. Шамалы, күтті ақша бере жағедім оған. Ойбай, мынау. Не бәлі, Қазақстанның бәріне бер жақсың ба? Жоқ, мен шамаладан бол. Алло, Нұреке? Иә.
Ассалаумағалейкум, Нұреке, мен ғой. Уағалейкумассалам. Қалай Кім бұл? қалайсыздар ма? Зәкем ғой, Зәкең, Затбай Зәке, қалай амансың ба? Иә, аманшылық жақсы ғой. Иә. Шаруамды айтайын, Нұреке, бір шамалы ғана ақша керек тұрған ертең кешке дейін. Ертең кешкісін апарып берем. Кешке әбзат міндет түрінде апарып берем, сағат 6-ға дейін. Қанша? Иә, қанша керек еді? 300 мың. Иә, шамалы ғана 300 мың теңге ақша. 300 мың? Иә, 300 мың. Неге кеше сұрамадың? Кеше болып еді. Бүгін жоқ еді бүгін. Кеше сұрағанда береді дедім мен. Не? Кеше неге сұрамадың сен? Не? Ойдай ақшадан ұтып қалдым. Ойдай ақшадан айырылып қалдым. Не, маған ақырайшын келіп алып. Мен кінәлім бәне. Милицияға звонайым қазір. Милицияң не сен? Сол милицияға қол қатқан, мен саған қол қойып бердім ба, жазып бердім ба сол? Мен саған бәлен қарыз алдым деген, нотариус арқылы мен доверияға отырып саған бердім ба сол ақшаны? Нотариус арқылы мен саған қол қат бердім ба? Көрсетші маған қол қатыңды көрсетші. Ондай бар ма не? Отыру керек па доверияға не? Ондайын білген жоқ, доверияға отыратын едім бұл жақта. Берем десе болды. Берем деп айтшы. Жоқ, бермеймін тіпті керексіз ма? Бермеймін. Берем деп айтшы. Бере алмаймын дедім ба? Бермеймін. Берем деп айтшы. Бермеймін. Берем күч-күч деші. Күч-күч берем деші. Күч-күч. Берем деп айтшы. Күч берем ал. Не мазаққа тұрсың? Қашан бересің? 40 жылдан кейін берем. Мынау жүнді ма я 40 жыл кім бар кім жоқ? 40 жылдан кейін сен алмасаң балдарың алады. Балдарың алмаса немерең алады. Немерең алмаса шөберең алады. Шөберең алмаса неменең алады. Немесі үшінші бол қақсай бересің, Сонда бұл ақша мен көрмеймін ба? Сен былай қылшы. Барса Нұрекеңе баршы, Нұрекеңде бар ақша. Нұрекеңнен алшы. Берік айтты деп болды береді. Бере ма? Береді. Қанша береді? Зәке, бермеген айтты деп береді. Қанша керек? Сонша береді ғой, баршы. Сотын жазбалай? Баршы айналайын. Сотымен жазбай-ақ, мен звондадым, күтіп отыр сен. Күтіп отыр, баршы. Қай жерде? Барсайшы. Рахмет. Осы арадан тура жүресің, 2 квартал өткеннен кейін былай қарай оңға бұрыласың, оңға бұрылғаннан кейін солға бұрыласың, солға бұрылғаннан оңға бұрыласың. Бар. Былай жүре бересің, былай. Жоқ, тіке жүре бер. Машинаға ағып кетпейді екен сөз. Ай, қайран. Тағы кредит алсам, қандай бәрікті кредиттер береді. Ей, братан, кредит төледің бе? Сен де төлемегенсің ғой. Төлеме, кете бер, автоматически жауып кетеді ғой. Бұл өлке біздің ауыл жайлаған жер ай, желіге асау қалын байлаған жер ай, көзіме от жалын боп көрінесің ай, тебісіп құлын тайдай ойнаған жер ай. Ұшырдым ұясынан балап аңғазай. Бұл өлке біздің ауыл көзеген жер ай, айналып сұлу шашын түзеген жер ай, көзіме от жалын боп көрінесің ай, қолаң шашу әдесін үзбеген жер ай. Ақау сабаз, ұшырдым ұясынан балап аңғазай. Бұл өлке біздің ауыл көктеген жер ай,
Şırdım uyasından balapan gaza. Sağınmadı beni bürüv, sağınmadı bilemen. Dırdır etip günümen, yelindeydi şüregin. Sağınmadı beni bağım, sağınmadı yıldızım. Alıp gittim sağınar, hayda menin kunduzum. Hayda menin kunduzum. Sağındırgan sağınmış yüreğimde alıboz. Makabattın bağında кездесерmiz әлі біз. Sağındırgan sağınmış yüreğimde alıboz. Makabattın bağında кездесерmiz әлі біз. Sağınmadı beni bürüv, sağınmadı süzemen. Sağınıştın aralın, gözülmeymin tüzemen. Sağınmadı beni ayım, sağınmadı akayım. Yanarıma жағайын, sağınıştın balmayın. Sağınıştın balmayın. Sağındırgan sağınmış yüreğimde alıboz. Makabattın bağında кездесерmiz әлі біз. Sağındırgan sağınmış yüreğimde alıboz. Makabattın bağında кездесерmiz әлі біз. Sağınmış yüreğimde alıboz. Makabattın bağında кездесерmiz әлі біз. Sağındırgan sağınmış yüreğimde alıboz. Makabattın bağında кездесерmiz әлі біз. Sağındırgan sağınmış yüreğimde alıboz. Makabattın bağında кездесерmiz әлі біз. Sağındırgan sağınmış yüreğimde alıboz. Makabattın bağında кездесерmiz әлі біз. Sağınmadı meni biri. Armanыңды айта бер. Арманыңды орындайсың ба не? Мен адамның арманын орындаймын. Онда менің Бірақ қызметім ақылы. ақша жетет. Алдыңда миллионер тұр. Мен әйел алғым келеді. Әйел? Иә. Үй болғым келеді. Әу, шырағым. Әдемі қыздар мына залда толып отырған жоқ па? Ой, қош, қазақтың қыздарынан шаршадым. Махаббатқа берік емес. Шаршадым. Маған сен әйел алып бере аласың ба шынымен? Мені әкім қыла алмайсың ба? Мен әкім жасау келмейді. Мен жасамаймын, әкелемін. Депутат қылмайсың ба? Жоқ. Жақсы, әйел әкепеш онда. Бірақ қазақтың қызы керек емес. Махаббаты берік,
Öndünün kızına үйленгем келет. Әкеле аласың ба? Әрине келет қолымнан. Онда соны әкел. Онда сен ақшаны қайтар. Қанша тұрады? 1 миллион. Менің ақша ұтқанымды біліп қалған мына жалмауыз. Түшші кішкене. Түсе алмаймын. Окончательный айтшы. 1 миллион деп тұрмын. Үндінің қызыға тотшына. Үндінің қызы. Қыз ғой әйтеуір. Иә. Ай, нарта өкіл. Мәлем 1 миллион. Бер қарай лақтар. Аяққа лақтырам. Солға лақтар. Алдап кетпейсің бе? Алдамаймын. Қыз қашан келет? Өзім жіберемін. Қашан? Қазір. Қазір? Иә. Аяққа лақтырайын. Солға. Қаяққа? Солға тас құлағау. Енді орныңа тұр. Көзіңді жұм. Неге? Жұм көзіңді, балам. Қалған ақшамды қағып кетейін деп тұр ғой. Қазір. Көзім жұмайын ба? Жұм көзіңді. Жұмдым. Дайынсың ба? Иә, дайынмын. Ендеше қарсы ал, бақытты болыңдар. Шынымен, келгені алдамаған екен. Рахмет, братан! Сәлеметсіз бе қазақтың сұлу жігіті? Қалың қалай қарындас? Жақсы. Үндінің қызсың ба? Солай, я. Біз екеуміз енді мәңгілік бақытты боламыз. Бұйырса де. Қазақтар бұйырса деп сөйлейді. Бұйырса. Жасың нешеде? Жасым. 15? 19. Нешеде? 30-да. Отырып қалған қыз болды ғой. Жоқ, отырған жоқпын. Тұрып жүрмін. Атың кім? Менің атым Арти. Арти? Сенің атың кім? Менің атым Ратбек. Ратбек? Раджа десем бала ма, Раджа? Кинодағыдай? Өзің біл, Раджа десең, Раджа де. О, Раджа. Вечером будешь. Так, Арти, бұлай. Қазақтар әйелді қатты ұстаған. Баланы жастан, әйелді бастан деген. Қатты айтпаңызшы. Санаймын, ұнамай қалсаң. Жүрегіме тиіп кетіп отыр. Сенің жүрегіңді ұрғаның бар ма? Так, бұлай, 5-те тұрасың. Есіктің алдын сыпырасың. Шай қоясың. Атаң мен әжеңді оятасың. Маған шай бересің. Сиырды собасың, қойды өріске айдайсың, ұқты ма? Одан маған 10 бала туып бересің. Қазақтар баланы жақсы көрген. Менде 5 бар. Не еді? Сенің балаң бар ма? Сені 3 рет алданып қалдым. Кім алды сені? 1 рет бетжай алдап кетті.
Екінші рет чак работает. Үшінші кім алдады? Үшінші. Қайран миллионым. Қайдан табам қызды? Біз екеуміз Қазақстаннан қашып кетейікші жүр. Қайда қашайын деп едің? Сенің не күйік күйеу болып неге барам ба? Ана не анау аттары? Индияға барамыз. Барасың, бізде қазақтар бармайды. Кіндің жат, ұрма жаман. Біз енді мәңгілік бақытты боламыз. Мен сені сатып алдым, білдің бе? Қалың малың төледім, миллион. Жаңа ғана барайын деп отыр едім, миллион болып бітті. Қыз емес болып шыққан 30-да. Ай, шамай. Аға! Кетіп қалған ғой, сұмырай. Жүрші енді. Бұлай болады. Маған 10 мыңы тауып бересің. Ұқтың ба? Айттым ғой, 5-еуі бар, енді 5-еуін тауып берем ғой. Ана маңдайыңдағы не? Қайсы? Ана дөңгелек салып қойыпсың ғой маңдайыңа. Бұл деген екеуміздің мәңгілік махаббатымыздың белгісі ғой. Арти! Арти! Атың өшкер Арти! Қайда кеттің? Басымда сынып барады. Мана жеп қойды. Арти! Ой, мана бітіп кетті. Мана түсім болған ма сонда? Аға! Ой, түсім екен ой. Түсімде баймын. Өмірде кедеймін. Ой, қазақ не көрмеген. Жақсы түс. Оны жол керек. Ой, жігіттер! Tanış kişi bulunmadım ay. Ilgim talay yüzümde kurup kalım ay. Şarayın alıp şığalma yaylı döndürdü. Gerizini telmerip olup kaldım ay. Yolda janarlarına sağan karay asıkkan sanarmanım ay. Sezim girip sen izlep sergeldin men ay. Mahabat bop sen üçün jaralganmın ay.
жүрсің сағындым дегіздейін ай аялдаса автобус бірер минут ай көшесінен көгілдің сен іздеймін ай сен іздеймін ай сен іздеймін ай көшесінен көгілдің сен іздеймін ай көшесінен көгілдің сен іздеймін ай сен іздеймін ай сен іздеймін ай көшесінен көгілдің сен іздеймін ай көшесінен көгілдің сен іздеймін ай баяғыда осы Алматыға келіп тым жақсы казгудегі оқуға түсейін деп тұрғанымда мына әкемнің бүлдіргені медакадемияға алып барып оның ішінде гинекологияны таңдап берді маған. Ойбай-ай. Жоқ, әуелі уақытта қызық еді енді құдай. Қазір мына шаршатты мына әйел деген. Мына әйелдер шаршатты. Бірінен соң бірің. Құдай-ай, қой десең қоймайды қой бұлар. Бірінен соң бірің деп келетті тұрады адамға. Қой дегенде қоймайды қой бұлар. Мынау не мынау? Қарашы мына. Тізіл. Мынау неге бұл шапалақта болдың? Бәрің Рұқсат екен. Айттым ғой, мінекі кіріп алып, содан кейін отырып жайғасып, рұқсат бекен дейді бұлар. Сәлематсыз ба? Амансың ба? Настроениңіз жоқ болып тұр ғой. Настроение қайдан болсын? Бірінен соң бірін келесінде тұрсын. Мына кіші қарашы мына. Үстімізге киіп алған халатты қарашы мына. Алатын ақша жоқ. Медсестраныкін киіп алды мақыраяды. Сіз айтпағанда байқап тұрған жоқпын. Фамилияң кім? Фамилияңды айтшы маған. Қоянбаева. Ой, немені сонша байқайлайсың? Қоянбаева болса қараймыз ғой қазір. Қоянбаева. Қопаргүл ме? Тап солай, жолдас дәрігер. Ой, шырағым. Ой, мен саған айтқан жоқ қой, енді саған бала көтеруге болмайды деп, а? Ой, нағылған адамсыңдар, мына қарашы, мен саған айттым ғой, бала көтеруге енді болмайды деп. Мен емес қой. Ендігі мен ба? Үйдегі ініңіз емес па? Офицер ініңіз. Той, солда. Күйеуің деген военный болған жаман екен. Бірдеңе болса болды, смирна дейді, қата қаласың. Одан кейін өзес дейді, жата қаласың. Күттай қарсылассаң болды, форма одежды номер 1 дейді. Бітті шаруа сөз. Өзі қайда? Шақыршы өзін. Мұнараға шақыршы өзін. Иттерсін басына қаптайын қазір. Шақыр. Полигонға кетті. Қайда кетті? Полигонға кетті. Той, солда бір полигон. Сен өзің қашан босануың керек еді өзің? Мынау сенің? Ойбай-ау, мынау несі? Ой, мынау сенің өзің нешінші балаң мынау? Қазір санап алайын. Ойбай, санап алайын дейді. Ал, сана. Так, бірінші. Ефрейтор, Құдайжан. Сержант. Прапорщик. Лейтенант. Старший лейтенант. Капитан. Құдайжаным, майорым. Подполковник. Полковник. Не болдай?
аман десе осы баламды босансам, күйеуім деген генерал-майор болады. Мә саған. 10-шы балам. Ай, генерал-майор болады. Айналайын, ай. Мен саған айтып тұрмын ғой, айналайын. Енді саған бала көтеруге болмайды. Мына асқазаның қырылған, бөтекең жырылған, қабыртқан қайысқан, бел омыртқан майысқан, асқазаның жыртылған. Мына қашма, мына. Қалай сендер, қалай түсіндіруге болады? Мына өзі қашан босануың керек еді? Мына қашан босануың керек ме? Неменеге қарап? Қорқып жібердіңіз ғой, ағай. Санап алайын қазір қашан босанатынымды. Той сен жаңа ғана санадың ғой балдарың. Мен сұрағымды санап алайын қашан босанатынымды. Ал сана. Өзімнің есебім бойынша 2005 жылдың қаңтары. Ай! Шырағым-ау, сен немене пілдің етін жеп қойған жоқсың ба? Жоқ. Ай, мүмкін анау капут болып қалған жоқ па екен мұның? Жоқ, өйдемеңіз ағай. Тірі, жабарлайды. Ай, бұл қалай сонда? Тебет жақсы. Ол деген сөйлеседі әлі. Енді деген 2005-тен бері енді 3 жыл болды ғой. Ой, айналайын-ау. Тісі шықты ағай. Қой, шашы бар. Әңгімелеседі бізбен. Ой, айнаға қаратып тарайды шығар шашын бейді. Тек шықпайды. Құртып болды мен діңкемді. Шықпайым дейді болды. Ай, құдай-ай, сендер-ақ мені құртып болдыңдар-ау. Енді қайтем ағай? Мен қайдан білейін қайтем? Ана аулаға әулие әмбейлерге барып көрдің бе? Бәріне бардым ғой. Олар не деп жатыр? Олар айтады, бұл ерекше бала дейді. Қой-ай? Ол деген өте сондай вундеркинд дейді ғой. Айналайын, вундеркинд. Азына неңізбен сөйлесіңізші. Немен? Неңізбен ана. Неңізбен сөйлесіңізші. Сотыбай менде жоқ қой, сотыбай қаяқтан болсын менде жоқ. Ой, қазір өзім сөйлесем. Той, мынау өзім сөйлесем тұр. Алло. О, вне зоны опять. Қоя ғой, енді құрсын. Тыс жерде. Сіз ана неңізбен сөйлесіңізші. Немен? Тыңдайтыныңызбен. Ой, құдай, панидос көп дешеш, айтшы. Маған бәрі бір ғой. Бала. Ей, бала. Не? Шық. Шықпайым. Ұрсыңыз шық деп. Айналайын-ау, сен мына шешеңді аясайшы, айналайын-ау, шық. Шықпайым. Ой, айналайын-ау, мынау жарық дүниеге шығуға неден қорқасың, ай? Қорқатын мәселе көп. Не болды? Жаудан да, даудан да қорқпайтын қазақ еді. Енді қорқынышым көбейіп тұр. Астапыралла. Балаларын бесікке бөлемеген елден қорқам. Немерелеріне ертек айтып беретін әжелердің жоқтығынан қорқам. Астапыралла. Қолдарына кітап алмайтын жатып ішер жалқау балалар өсіп келе жатыр, содан қорқам. Астапыралла. Қолына қылыш берсең, басын шабуға дайын тұратын қатыгез ағалардан қорқам. Астапыралла. Шықпайым. Мынауың сымбылдап тұр ғой. Енді бірдеме қылыңыз шешін. Бала, сен давай сымбылдама, давай, шық. Сымбылдамасаң сымбылдама. Ой, қорқақ. Өзің қорқақ. Ой, сүмек. Өзің сүмек. Ой, шүмек. Өзің шүмек. Тұра тұрыңыз. Баламның нервісіне тиетініңіз не? Адамды мазақ қылып тұрғым мынау. Айқайламаңыз, жеңілмен сөйлеңіз. Так. Алло, ай бала. Не? Айналайын, мен саған бар ғой, кәмпит, печений, торт алып берем, торт алып берем. Мені кәмпит беріп алдай алмайсың. Маған екі-ақ нәрсе керек. Ой, баяу, не керек айтсайшы, айналайын, тап береміз ғой. Бірінші, ана бар ғой, қазақпен қазақша сөйлесін, я ма? Сөйлейттеш? Қазақша сөйлессеңдер, айналайындар. Сөйлесем деп айтыңдар, сөйлесесіңдер ма бір-бірімен қазақша? Шапалақтап атыр, әнекі, шапалақтайды қазір. Көрдің ғой, есі батсың ба? Екінші не керек? Екінші, ана, екеудің 10 жылдығына өлең айтайыншы. Сосын шығам. Ой,
айналайын, айт. Онда тұрған не бар? Жалғанымнан жалыққанда дос керек, сағыныштан зарыққанда дос керек. Арман алыс, үміт ұзақ, жеткізбей, жалғыз қалып қамыққанда дос керек. Кіші үлкенмен келісуге дос керек, мауқын басып көрісуге дос керек. Бірлігінде қазық көріп, той-тойлап, қуанышты бөлісуге дос керек. Сән риза менің, нәзік гүл жаным, сыйладың ғұмыр, бізге мырза күн. Бұл дүниеде саған досым-ай, саған досым-ай, саған досым ризамын. Дұшпаныңмен егесуге дос керек, ақылдасып кеңесуге дос керек. Қадіріңді білмей тоғын тірлікте, ағайынмен кеңесуге дос керек. Сәбір көріп айдынғанда дос керек, табаныңнан тайдырғанда дос керек. Қорлық көріп қаумалаған көк иттен, көк жаулайын қайғырғанда дос керек. Сән риза менің, нәзік гүл жаным, сыйладың ғұмыр, бізге мырза күн. Бұл дүниеде саған досым-ай, саған досым-ай, саған досым ризамын. Жапырақты жаярында дос керек, өмірімнің баянында дос керек. Ақылдасып қалу үшін армансыз, ғұмырымның аяғында дос керек. Дүниенің жалғанында дос керек, қанатымның талғанында дос керек. Қуанатын жүрегімен сен үшін, жұлдызыңның жанғанында дос керек. Сән риза менің, нәзік гүл жаным, сыйладың ғұмыр, бізге мырза күн. Бұл дүниеде саған досым-ай, саған досым-ай, саған досым ризамын. Саған досым ризамын, саған досым ризамын. Ағайшы ақмаңдай, сөзге шеше балтаңдай, әулие шеше атанған, мейірімді жан қандай. Асыл әже ақмаңдай, ұрпағыңа бақ қонғай, жалғасыңды жастардай, әруағыңмен жүр қорғай.
Домалап омаянадай аңыз болып келесің. Асыл әже ақмаңдай ұрпағыңа бақ қонғай, жалғасыңды жастардай әруағыңмен жүр қорғай. Асыл әже ақмаңдай ұрпағыңа бақ қонғай, жалғасыңды жастардай әруағыңмен жүр қорғай. Дейтін нарын құмыңда, дәутер қызын ұлыңда, даңқын кетер ағай жер, ғұмырлардан ғұмырға. Асыл әже ақмаңдай ұрпағыңа бақ қонғай, жалғасыңды жастардай әруағыңмен жүр қорғай. Асыл әже ақмаңдай ұрпағыңа бақ қонғай, жалғасыңды жастардай әруағыңмен жүр қорғай. Жалғасыңды жастардай әруағыңмен жүр қорғай. Кеш жарық қымбатты достар, қымбатты әзіл сүйер көрермен. Гүндеш аяқталғанмен қазақтың әзілі ешқашанда таусылмайды. Ендеше екі есілдің 10 жылдығына орай тек қана бүгін, тек қана бір күн, тек қана сіздерге Джей Клаб Тілекжан Рүстем Мен не деймін, сен не дейсің, бір сөз айтсам сразу білесің. Түсінбедім мен тіпті өкпелесем өкпеле, түсінбесіз болмаса олар болшылығы сүйенімнен не пайда, түсінбеймін алайда. Опа, опа, Қазақстан, Европа, Азия, Евразия, Чеклап, фантазия. Опа, опа, Қазақстан, Европа, Азия, Евразия, Чеклап, фантазия. Ендеше тағда бір мәрте кеш жарық қымбатты көрермендер, арнайы сіздерге орай қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың өлеңдерінен попурри. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, білмеймін тоңғаныма тойғаныма, сұр бұлт сусу қаптайды аспан, ақ киімді денелі ақсақалды, жазғы түрі шілде болған кезде мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Жігіттер, достар, сендер тағы да шықпандыр. Бітті мұны болды, сахнаға шығып алды, ойбай мақтанып жатыр деп. Мақтанып жатыр деп ойламаңдар. Бірақ сендер білесіңдер, менің әкем бір мықты заводтың директоры. Кеше сөйтіп үй жинап жүріп, ана кілемнің астын көтеріп қалсам, астында $1000 жатыр, $1000 тауып алдым. Менің де әкем банкир да, банктың бастығы да. Мен де кеше үй жинап жүрдім да, паластың астын көтеріп қалсам $2000 жатыр. О, сендерді айтасыңдар ау. Менің әкем строительный компанияның директоры. Строительный компанияның директоры? Сөйтіп кеше үй жинап жүріп, көрпенің астынан 36 өзбек тауып алдым. Ал енді, қымбат достар, әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы мына қазіргі заман талабына сай, егерде жастар орыс тілін, ағылшын тілін білмесе, ойбай, мына орысша білмейді, позор, колхоз деп жатады. Бірақ біле біліңіздер, кей кезде орыс тілін білмеген пайдасы көп болады екен. Сонымен, Айнабұлақ ауданы түнгі сағат 2:30. Стопен келесімесің. Жизнь или кошелек?
Жизнь или кошелек говорю? Второстепенный член предложения, умножение. Не понимаешь, что я тебя сейчас убью. Жизнь или кошелек говорю? Оптовка, барахолка, едем, 50 тенге проезд. Урод! Знаю! Жизнь или кошелек говорю? Не понимаешь ты? Не понимаешь? Вот тогда смотри. Вот жизнь. Жизнь это умер. Кошелек. Кошелек это вот это. А теперь жизнь или кошелек говорю? Кошелек, конечно, ага. Өз балаларын әртүрлі ұйықтатады екен. Ең бірінші әншілер өз балаларын қалай ұйықтатушы еді? Зымырап өте шығар ой жалған лезде, жұм көзді шықып алмай тұрған кезде. Ал енді тарихшылар өздерінің балаларын қалай ұйықтатады екен, көреміз. Балапаның менің, ботақаным менің, айналайын балажан. Мынау біздің эрамызға дейінгі 1-ші мыңжылдықта Орта Азияның қазақ жерін мекендеген ұлы сақ тайпасы болған. Сол сақ тайпасының найзасы көзіңе кіріп кетпесін десең, ұйықтап қол жон. Әрмен қарай жалғастырамыз. Ал енді математиктер өздерінің баласын қалай ұйықтатады екен, көреміз. Алгебрам менің, геометриям менің, ана аспандағы шашырап атқан теоремаларым менің. Сенің ана параллель жатқан екі кірпігің қиылсып, қиылсу нүктесінде қақ бөлініп, сен ұйқыға кетесің. Ал енді филологтар, тіл мамандарының балаларын ұйықтатуы. Айналайын балапан, мана аспандағы жұлдызым, қойындағы құнзым, мына шырағым, білесің бе, сен қазір мына 21-ші ғасырда ғылым мен техника, экономиканың дамыған заманда қоғамдағы әрбір адам баласының өтіп жатқан басына саяси келеңсіз оқиғалар негізге ала тұрған кезде, жалпы адам баласы өмірге келген кезде әйел адам, ер адам болады. Әйел адам өзің білесің, бір қолымен бес тербетсе, екінші қолымен әлем тербеткен әйел адам ана. Сондай бір анадан сен дүниеге келген кезде мен саған мына Мағжан атаңның өлеңдерін жататқызған едім. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, көздерінде от ойнау, жүрегінде жалын бар. Мен жастарға сенемін, мына сен шырағымна бұқар жаудың. Абылай хан айтқан сөздер есіне ме? Ай Абылай, сені мен алғаш көргенде Тұрымтайдай ұлы едің, Түркістанда жүретін, үйсін Төле бидің түйесін бақан құл едің. Қаратаудың басынан көш келеді, келген сайын бір тайлақ бос келеді. Қарындастан айылған жаманеке не көзге мөлтілдеп жас келеді. Жазғы түрі шілде болған кезде көгерай шалғандай. Әке! Бір сөз айтсам, рұқсат па, айқайламайсың ба? Әрине балапам, ана сенің таванаң ерген тікен, мына менің маңдайыма бітсін. Ой, әке, таң атып қалды ғой, жарты сағат ұйықтайын да енді бағана. Қымбатты көрермендер, тамашалаңыздар. Ендігі көрінісіміз барлық әдеби кітаптардың толығымен оқып біткен жігіттен сұхбат аламыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сіз мына барлық әдеби кітаптарды оқып біткендей. Дұрыс айтасыз. Мына бүткіл Қазақстанның бүткіл кітапханасын барлығын мен түгелмен оқып бітірдім. Бүткіл әлем кітапханасы, бүткіл әдеби кітап барлығын білем. Кез келген сұрақ қоя береміз. Ал ендеше кеттік. Жанұяда нешесіздер? 3 ноян. Үлкені кім? Қазақ солдаты. Кішкентайы оқиды ма? Иә, алпамыс мектепке барады. Әкең кім? Бандыны қуған Хамид. Шешең кім? Раушан коммунист. Әжең кім? Ұлпан. Әке шешең қай жерде кездескен? Махаббат бекетінде. Сосын не болған? Аласапыран. Содан кейін? Айттық қой жаңа қазақ солдаты деп. Мынау мойныңдағы не дақ мынау? Мынау ма? Шұғаның белгісі. Не қылдыңдар? Махаббат қызық мол жылдар. Сіздерде қазақ солдаты болады ма? Жоқ, бізде мылтықсыз майдан. Қазіргі қыздарыңыз? Қазіргі Ақбілек, Ботагөз. Әкелері кім? Қартқожа. Байтұра ма? Жапандағы жалғыз үй. Үйленуге не кедергі? Қалың мал. Сүйікті жануарың? Көксерек. Көлігің бар ма? Құлагер. Республика сарайына қай жолмен жеттің? Абай жолымен. Қалай жеттіңіз? Тар жол тайғақ кешу. Жолда кім кездесті? Айман, Шолпан. Түнде не болды? Қан мен тер. Ал ертеңгісін? Бақытсыз Жамал. Өзің мықтысың ғой, кімсің сен? Менің атым Қожа. Әзіл деген тамаша, әзіл ән барлығы керемет, барлығы тамаша, бірақ достарына сендердің ойларынша әрбір адам баласы үшін мына өмірдің кереметі не деп білесіңдер? Менің ойымша достар, өмірдің кереметі осы залда отқан әп-әдемі қара торы қызбен танысып, сонау Көктөбеге шығып, Көктөбеден алақандағыдай Алматыға қарап тұрған керемет емес пе достар? Керемет. Жалпы менің ойымша достар, өмірдің кереметі Франция мемлекетіне барып,
Эйфель мұнарасының ең жоғарғы қабатындағы Европа 5 жұлдызды ресторанында қасында Голливуд жұлдызы Анджелина Джоли. Ортада 1718 жылы үздік бидай сортынан жасалған. Бөшке түбінде тұндырылған Шоте Мампиньон шарабынан ләззат алсам. Керемет емес пе? Керемет. Барлығы дұрыс, барлығы тамаша, бірақ сендердің де ойларың дұрыс. Менің ойымша, өмірдің кереметі әрбір қазақ баласы үшін мынада деп ойлаймын. Астанада қыдырып жүріп, Ақтөбенің арағын ішіп, Алматының апортымен закусь етіп, ертеңгісін быт-шыт болып басың сынып өлейін деп Оралдың масасына жем болып отырған кезде, Қызылорданың балығын жеп, Шымкенттің сырасымен пахмел жасап, Атырауға барып балшыққа былшықтыз құлап, Маңғыстауға барып Каспийге шомылып алып, Ақтөбеде оқып жүрген әп-әдемі Қызылорданың қызымен танысып, Келі Түркістанға барып бас қосып, ежелгі Таразға барып үйленіп, елордасы Астанада өмір сүріп, тоңған кезде Қарағандының көмірін жағып, қыстың басы Қостанайда, көктемнің аяғы Көкшетауда, байыған кезде Байқоңырға барып, ғарышқа ұшып, сонау космостан Қазақстанның дамыған 50 елдің қатарына қосылған тамашалау. Керемет емес пе? Керемет! Ендеше осындай кереметтеріңіз достар, өмірлеріңізге көп болсын. Екізудің 10 жылдық мерейтойы құтты болсын. Шайтарманда сіздер күлесіз, біз білеміз әсіз сүйесіз. Бізбенен бірге көңілді күйде, сен ғашық болдың ба достым? Біз сұлуды тек саған қостым. Сен де ғашықсың, мен де ғашықпын. Ешқашанда мұңайма достым. Жүрек сізге арнап, әрқашан бірге әзір сыйлап. Жүрек сізге соғады, әрқашан сіздермен бірге жайнарман. Қымбат достар, Екізудің 10 жылдығы құтты болсын. Барлығымыз бірге! Әжем бір өзіңді сағындым, тағдырға да көндім ана бағындым. Сені кейде сағынғанда сарғайып, суретіңе тұмарымдай табындым. Сарқылғанда бойнымдағы құшағым, жансыз сенің бейнеңді мен құшамын. Аңсатты ғой алақаның аялы, сағындырды кең пейілді құшағым. Сағындым әже өзіңді, жанарда жасым үзілді. Сағындым әрбір сөзіңді, сағындым нұрлы жүзіңді. Сағындым әже өзіңді, жанарда жасым үзілді. Сағындым әрбір сөзіңді, жүзіңді аңсадым. Сенің бейнең менің үшін бір сағат.
әжем, асыл әжем ардақтым. Сен іздегім арасынан гүл бақтым. Еркелете маңдайымнан сипаған. Түсімде сен жиямаған тіл қаттан. Сағындым әже өзіңді, жанарда жасым үзілді. Сағындым әрбір сөзіңді, сағындым нұрлы жүзіңді. Сағындым әже өзіңді, жанарда жасым үзілді. Сағындым әрбір сөзіңді, сағындым нұрлы жүзіңді. Өзің кеше әуелеткен әрәні, бүгін менің қасиетті тұмарым. Ақ жолыңды жалғастырып келемін, асыл әже жанадәлі шырағым. Сағындым әже өзіңді, жанарда жасым үзілді. Сағындым әрбір сөзіңді, сағындым нұрлы жүзіңді. Сағындым әже өзіңді, жанарда жасым үзілді. Сағындым әрбір сөзіңді, сағындым нұрлы жүзіңді. Күндесіп тұр-тұрым, сорттары көп күлкіні, екезуде бәрі бар, айтсақ сөздің төркіні. Күлкідірі бөлімдер, шын көңілден күлімдер. Күлкігені екезу, мұны біле жүріңдер. Rüyasız akılgı, eşin uzaksa akılgı. Uzakın olsunlar, uğra yaşamansalar. Azın ezilere güven, hay gerek kalamaz. Ülkümünün imkasa, gönülde destamaz. Şiirmasın yezuler, olduş besin külküler. İkezuge kelsegez, yükülpegen külküler. Tügündüksek tür-türü, sotları көп külkünün. İkezuge bәрі бар, айтсақ сөзі төркінін. Rüyasız akılgı, eşin uzaksa akılgı.
zak külke Ekşinizler zak külke Bozulada dostundar Uda yaşamasılar Azın ediler juva Ay gelin kalagar Ülküminin imrasa Gönülde bestamar Dünyasız akılgı Eşin uzak akılgı Ozanatın dostundan Uda yaşamaz kabar Azın ediler juva Kalbin kalagar Ülküminin rasa Gönülde bestamar Hey, öyle kadar.